бөлек жеке дара ән айта аласыздар ма дейді? Енді жалпы бұйырса қаласа, бұйырса құрметті тікелей эфир бағдарламасын көрермендері, өнерсүйер қауым осы бұйырса құрлай екеуміздің 24 желтоқсанда Республика сарайында 18:00-де мемлекеттік симфониялық оркестрдің сүйемелдеуімен үлкен кешіміз өтеді, шығармашылық кешіміз, алғашқы кешіміз. Сол кешімізге баршаңызды шақырамыз, келіңіздер. Сол жерде бөлек айтамыз. Сол жерде міндетті түрде құрлай екеуміз бөлек-бөлек өзіміз жеке-жеке ән саламыз. Сол біздің кешіміздің қонағы болыңыздар. Балаларыңызға қатысты да сұрай кетті. Балаларымыз қатысты, мен жаңа ғана жауап бердім, есіме қалған шығарсыздар. Енді асып тасып жатса таланты, әрине біз қолдаймыз, бірақ жалпы өнерден кішкене алыстап жүргенде мен жақсы көремін, оған қандай ата-ене тап болады, қандай жар тап болады, өзінің бақытты отбасы болуына бір кедергі келтіріп қалмайды ма осы? Өнер өнер деп, өзімізді өнерде жүрміз, талай нәрсені көріп жүрміз. Сол себептен бірінші орында әрине отбасы болу керек деп ойлаймын. Сол себептен енді бұйырғанын көреміз Алла жазған маңдайға. Қандай құдаларыңыздың болғанын қалайсыздар? Біздердің бағымыз жанды деймін да, осында жігіттерді кездестіріп. Ал енді ол қыздарға ондай жігіттер кездесе ме, кездеспей ме? Балаларыңыз құлағына не айтасыздар? Балаларыңыз үйленетін жасқа келіп. Енді мен қазір ұлымыз 20-да, едіге. Мен қазір қыз балаларды көрсем, біз жай әдемі қыз екен деп қарамай бұрынғыдай. Қазір мен қандай келін болар екен деп қараймын. Сосын жақсы келіні, жақсы үйлер жаңағы әйелдерге қарап қызғам. Келіннен жол болған адам екен мына кісі. Менің де келінім осындай болса деп ішімнен қазір дұға жасап, тілек тілеп жүрмін өзіме өзім да енді. Баламыздың өзі айтады, мен әнші келіншек алмаймын дейді. Солай айтады. Көрдіңіз бе? Себебі енді бұл жанды дуэт болғанның бір қиыншылығы, біз бірге кетеміз да. Осындай жол сапарға, ән сапарға кеткен кезде бірге кетеміз, балалар өздері қалады. Сол кезде бізді іздейді. Баланың ата-анасын іздейтін уақыты, енді түнгі уақыт қой, күндіз енді ойнайды, мектепке барады, балабақшаға барады дегендей. Біз түнде тойға кетеміз, концертке кетеміз, сол кезде бізді іздейді қой, сағынады. Кеш айтады, мен кішкентай кезімде сіздің киімдеріңізді алып ескеп жататын едім дейді. Бірінші рет естіп тұрмын 20 жылда. Соған жүрегім ауырып қалды кішкене. Бірақ енді әр жұмыстың өзінің қиындығы бар. Мысалы, пойызда жол серіктер болады, стюардессалар болады деген сияқты. Ол үйден жырақта жүретін кәсіп жаңағы мамандықтар өте көп. Соның бірі осы әншілік деп ойлаймын. Өздеріңізде қаламайтын сияқтысыздар әнші келіні болған. Бізде қаламаймыз әрине. Бізде қаламай отырмыз. Алдын ала айтып қойды ғой, не болса да. Мен оны балама айтып қойдым. Едігені танитын қыздар. Әнші келіні болса ше, мысалы. Бір тойда 5000 доллар тауып отыр. Күшті ғой. Онда ойланайсыз қой. Аяғасын. Қанша бақыттың гонорары? Бақыттың гонорары енді қатты енді кәдімгідей қазіргі звездалардікіндей баға жоқ енді. Қаладан 1000-ға шығады. Келісіп жатамыз да кейде. Негізі ол кісі тойға шыққанды жек көреді. Неге? Ол ұстаздық етеді ғой. Сабақ береді. Колледжде сабақ береді, және де консерваторияда сабақ береді. Вокалдан. Өйткені ол ұстаз болғаннан кейін ана шәкірттерін көріп қаламын ба деп тойда жүрген көп қаламайды. Мен оны ұрсам. Әрине. Денің сау ма? Біздің доходымыз. Ұстаз боласың ол кісілердің дейді да. Тенің сау ма? Тіпті шықпай ақ қояйыншы. 5000 доллар айына. А вдруг ана жерде менің шәкірттерім болып қалады. Ұят емес пе солардың көзінше деген сияқты. Жалпы өлден тойға келген кезде ән айтқан кезде ол көрінбейді. Тек шақырған кезде шыға қояды да, екі үш ән айта қояды да, кете қояды. Дастархан басында отырып, бауырсақпенен, тортпенен малынып, шалынып отырғысы келмейді. Сондай бір қасиеті бар. Бір жағынан жақсы көремін, бір жағынан айтамын да, сен қызықсың, жұрттың бәрі сөйтіп жүр. Сен қай жерің артық? Не болды сонша деп ше? Қай жерің кем керісінше? Қай жерің кем деген сон. Сондай бір мінезі бар да оның. Қандай дүниеге тыйым саласыз? Тыйым бар ма үйде келіншегіңізге, мысалы біреу қысқа кигізбейді? Жоқ, енді кейде жалпы бар ғой, жабынып осыншалықты ұқыпты болып қазақ қыздарына сай киініп жүрсең оны бағаламайды. Сәл мын жерің ашылып қалсын, мын жерің ашылып қалсын, рейтинг үшін бәрі шақырады. Кейде ойлаймын, осы сөйтіп ашық шашып кету керек ау деп ше. Ойлайсың? Иә, кейде ойлаймын өзім, ойымша. Неғұрлым ашық шашып болса, ашуыңды баса, соғұрлым эфирге шақырады, соғұрлым оның қызығушылығын танытады ше. Қалай мынау күйеуі бар болып тұрып аш шашық киінген деп рейтинг үшін ғой. Ал осынша тымырсынып осылай жабық киінсең сен ешкімге қызығасың. Иә, сен таза продюсер екенсің. Түсінбей жатырмыз да, қалай не болып жатыр, не керек қазір халыққа деген сияқты. Сонша әнді жаздырасың, зың зың өтіп кетеді сол сияқты ғой. Знаете, парадоксально просто, ребят, на самом деле.